Силем достар, бугін біскопшілі гімізге кулкілі ярік ізик болип корінетін. Бірак балакез де коргенде біртурлі коркіниш сезімін тудирган мультфільм турали сойле семіс. Ол, Скубіду, Сиртай Карасан, Беріжен Їл, Іт Сойлейді, Кейп Керлер, Калжен Дайди, Ал Коркіништеє Лестерсон Індежай, Адам Балип Шигади. Бірак сонда данеге бул мультфільм Коп Баланин Есінде Мазасис Балип Калди. Енал Димен, Атмосфера, мультфільмнін Коп Болігі Тунде Отеді. Єскі Уйлер, Каніраб, Бос, Калган Сарайлар, Сикерлаган і Сіктер, Узинда Ліздер, Бала Ушін Мундай Орендер Автоматти Турдека Уіпен Байланести. Музика сида ерекше кейсе терде кулкілі болса, ал кейде кінеттентини шталеп. Урей тудиратинди бистарга ауисади. Бул корермендіуне місак болугамиш бурлейді. Янбасти коркиниш кудалау, скубі меншагіунемі бірнюрсиденка шибжуреді. Монстер оларди токтаусис куалайди, алкашатин жержок сіякти сезіледі. Балаусін бул, еншинаї коркиниш тарденбірі. Таги бір мазаси знюрсе, бізге танис орендардин кауїпті болип корінуй. Мектеп музей оєн сауик парки, тіптіконак уй. Бербір сити коркиништи жерге айналади. Бул балага. Кауїпке ескелген жерде болуї мумкін, дегенойди береді. Ал монстер ларше. Іа сонинда олардин бетпердекіген адам єкені ашилади. Бірак мультфільмнін коп болігінде балабул шиндикти білмейді. Ол текай кайлайтен коздеріжани птурган адам куалаб журінтіршілік єсінкореді. Таги біржа сирен себеп, сенім муселесі. Скубіду да кабіне жаман адамен карапаєм, синім дікорінген кейпкер болип шигади. Бул баласана синда, кескелген адам алдай алади, деген ой калипта стиради. Єн кизиги, скубіду коркиништи кулкімен араластиради. Безбір мезетей рікулеміз грікоркамиз. Ми були кісезімді катарка билдай алмай, мультфільм дієрекше есте сактап каяди. Коретинди лайкелі скубіду жайгана комедія ємес. Ол, коркиниш, белгісіздік жане кудалаусе зімінжен їл кулки аркіли корсететін мультфільм. Сол себептіол коптеген адам дардин бала кезіндегі ен мазасиз мультфільм дерінін бірі болип калди. Ал сенше, скубіду не коргенде кулетін бе. Един елде тунде жалгыс калуга коркатын ба един.